Билгы унер байгесі балалар мен жасөспірімдердің ұмтасын ойатып, оларға шалқар шабыт сыйлап отыр. Байқауға қатысуға ниет білдіргендер саны да жылдағыдан 3-4 есе көп. Негізі сынау ережесіне сәйкес бүлдіршіндер эстрадалық вокал, хореография және аспапты ойнаудан өз талантын көрсетуі міндетті. Маған осы байқау қатты ұнады. Бұл байқауда мен көп тәжірибе алдым. Менің қарсыластарым мықты болды. Бірақ мен сахнаға шыққанда қобалжымадым. Өткені мен өзіме сенімді болдым. Байқауға республикамыздың әр өңірлерінен арнайы бас жүлдені еленуге келген қатысушылар саны көп. Олардың бірі Тараздан келген ханшайым би тобы. Мақсатымыз ары қарай алға самғау, тобымызды алға қарай жетелеу, жаңа қыздар қосу, жаңа құрам құру, неше түрлі осындай көлемі үлкен жарыс сайыстарға қатысу. 260-ға жуық балғынның өнерін бағалап, 1000-нан тұлпар 100-ден жүйрік қатысушыны анықтау құзыреті қазылар алқасына берілген. Төрден төрелік етіп, бойында ұлттық өнердің қуаты бар жастарға қолдау жасауды дәл осы жетекші мамандарға байланысты. Ең кереметі менің өзім таң қалғаным, мынау халықтық аспаптардан балалар аз келетін. Ол жаңағы домбыра, сазсырнай, сыбызғы, жетіген, шаңқобыз. Бұл жолы сіздерге өтіріп маған үшін 130 бала келді. Мен соған қуандым. Ұлттық аспаптарға біздің балалар жақсы көңіл бөліп, біз еліміз Қазақстан болғандықтан қазақтың ұлттық дүниесін көтеруге тиіспіз. Этникалық музыкаға ұлттық дүниеге үлкен көңіл бөлу керек деп ойлаймын. Өйткені өзім домбырамен айтатын әншімін. Осылайша 2 күн бойы жалғасқан өнер додасында вокал номинациясы бойынша Шымкент қаласының жас таланты Диас Шорабек бас жүлде иеленсе, ұлттық аспаптар бойынша Нұрайлым Әбді, ал би өрнегінің жеңімпазы тараздық қатысушыларға бұйырды. Жұлдыз Жасұзақ, Ерлан Бексейіт, Пердебек Кенжебаев, Нар Ньюс.